Mezgili Bastalgalı oblıs ortalığında her sembi sayın aul şarvaşlığı önderinin jarminkesi ötüde. Jambıldık jurtka jardemi tiyip jatkan şara ötken demals künderi Grand Passage sauda keşeninin alanı men kommunaldık bazarlarda jalgasın tapta. Şahardın ortalığında ötken şarapatlı şara jaylı erptesim Oldana Jubay tarqatsın. Сапалы өнім қолжетімді баға. Шаһарда өткен демалыс күндері ауыл шаруашылығы өнімдерінің кезекті жәрмеңкесі өтті. Ұдайы ұйымдастырылатын жәрмеңкеде барлық тауарлар 10-20% арзан саудаланғандықтан жәрмеңкеге ағылған жұрттың қарасы қалың болды. Бұл өңірлік өнімнің әулиеталықтар арасында сұранысқа ие екендігін анық байқатты. Облыстың бірқатар аудандарынан жеткізілген азық-түлікті төмен бағаға сатып алған тұрғындар да, саудасын қыздырған сатушылар да шараның дәстүрлі ұйымдастырылуына ризашылықтарын білдірді. Келіп отыр азаннан бері. Бізге келіп отыр сауда нормально. Бағасы да қонымды. Күнделікті сатып жүргеннен арзан. Бірінші рет қатысып отырсыз ба? Осы мен үшінші рет келуім. Жәрмеңкеде жалпы құны 114,5 миллион теңгені құрайтын 90 тонна ауыл шаруашылығы тауарлары ұсынылды. Атап айтқанда 8,9 тонна ет, 1,5 тонна шұжық өнімдері, 2 тонна сүт өнімдері, 5000 дана жұмыртқа, 3,3 тонна балық, 2 тонна қант, 1 тонна ұн және 63,1 тонна жеміс-жидек пен көкөніс сынды өнімдер бар. Ұйымдастырушылар баға тұрақтылығын сақтау үшін мұндай игі шараларды жоспарлы түрде жүргізіп отырамыз дейді. Сауда орындарына одан кейін өзіміздің тауар өндірушілерін өзіңіз көріп отқандай үлкен біздің кәсіпорындар Бурный сүт компаниясы, Көкжиек, анау Империя деген өзіміздің жаңағы әлеуметтік павильондарға жаңағы басқарып отырған компания тұрақтандыру қорымыз. Сол әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы шаруашылық басқармасы мен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияның арқа бірге 1 миллиард теңге қаражат берген болатынбыз. Тамыз айынан бастап беріле бастады бұл қаражаттар. Сол қаражаттың қазіргі күн нәтижесін көріп отырмыз. Мына тауарлар төмен бағада жаңа сатылуда. Айта кетсек, алдағы күндері ұйымдастырушылар жұртқа жәрдем жәрмеңкені алып шаһар Алматыда өткізуді жоспарлап отыр. Ұлдана Жұбай, Асылбек Жолшыбек, Мейірбек Сауранбаев, 77 News.